Assalamu alaikum boksiyer jankerler. Süleyman Promotions YouTube kanalının görünmeleri. Arnamızga hoş geldinizler. Sizlerine köpten beri kavuşpay kettik. Özdürüz aytar, jağımdı jağalıqımız jeterlik. Endişe bizden birge bolıngızlar. Biz bastaymız. Алдымен сіздерге сүйінші жаңалықты жеткізгіміз келеді. Біздің қос талантты боксшымыз Бекнұр Мағамбет пен Әбілхан Аманқұл АқШ-тың Калифорния штаты Помона қаласында кезекті жекпе-жектерін өткізіп, жеңіске жетті. WBA International белдігінің иегері Бекнұр Мағамбеттің кезекті қарсыласы венесуэлалық Хеберт Рондон болды. 36 жастағы Хеберт біздің спортшымызға қарағанда өте тәжірибелі боксшы. Осыған дейін 23 кездесу өткізіп, 20 кездесуде жеңіске жетсе, оның 13-ін нокаутпен жеңген болатын. Кездесу туралы айтар болсақ, бек үшін Хеберт еш тосқауыл бола алмады. Жекпе-жек басталғаннан-ақ боксшымыз өзінің мықтылығын көрсетті. Нәтижесінде 8 раундқа белгіленген кездесудің 1-ші раундында Бекнұр Мағамбет қарсыласын нокаутқа түсірді. Осылайша ол өз мансабындағы 9-шы жеңісіне қол жеткізді. Айта кетейік, бұл оның карьерасындағы 7-ші нокаут болып тіркелді және жеңіліссіз сериясын одан әрі жалғастырды. Рахмет. Жеңісіңіз аса аса қауіпті мықты қарсылас деп айта алмаймын. Жекпе-жекке жақсы дайындалдық негізі. Қазақстанда сосын осында Канело залында жақсылап дайындықтан өттік, спарингтер жасастық. Жақсы дайын келдік. Енді қарсылас аса мықты емес, ауыз толтырып айтатындай. Енді рейтингте бойлар болғаннан кейін осындай жекпе-жектер болып тұрады. Қарсыласты біз таңдамаймыз. Бізге осылай осы боксшымен боксасын деп ұсынады. Сонымен боксасамыз. Бар айтарым осы қарсылас жайлы жалпы. Иә, осынша күтіп мені жекпе-жекті күтіп осы Сүлеймен промоушн боксшыларының жанкүйерлік жасап жатқан барша қазақ елінің жанкүйерлеріне, бокс жанкүйерлеріне алғысымды айтқым келеді. Жігіттердің атынан, команданың атынан алғыс айтқым келеді. Ал тағы бір жауырына жерескенмеген батырымыз орта салмақтағы спортшы Әбілхан Аманқұл болса, мексикалық Такада лақабатымен танымал Дэниел Эчеверияға қарсы кездесу өткізді. Бұл жекпе-жекте ұзаққа созылмады. Отандасымыз мәселені тез шешті. Ол 2-ші раундтың орта тұсында жойқын сол қолымен қарсыласын нокаутқа жіберді. Осылайша боксшымыз өзінің кәсіпқой бокстағы 3-ші жеңісіне қол жеткізді. Айта кеткен жөн, мексикалық Дэниел Эчеверия осыған дейін кәсіпқой бокста 32 жекпе-жек өткізіп үлгерген. Оның 21-інде жеңіске жетіп, 11 кездесуін нокаутпен аяқтаған. Рахмет. Барша жанкүйер болған еліме рахмет. Отбасым, жаңағы біздің жанкүйерлер барлығы қарап қуанып отқан шығар. Барлықтарыңызға көп рахмет қолдауларыңызға. Жекпе-жек ойдағыдай өтті. Аллаға шүкір жеңіске жеттік. Аллаға мыңдап шүкір. Тренерлердің айтқан несін, заданиясын жасадым. Солар шықты. Аллаға шүкір жеңіске жеттік. Бізге жанкүйер болған қазақстандықтар барлықтарыңызға рахмет айтамын. Бізге жанкүйер болыңыздар. Біз сіздерді әрқашан қуантуға дайынбыз. Құтты болсын жеңіс. Бұл жалғыз біздің жеңіс емес, барша Қазақстан жеңісі. Алда Құдай қаласа жақсы жоспарлар бар. Тағы да жеңіспен сіздерді қуантамыз деген ойдамыз, Алла қаласа. Рахмет көп-көп. Осылайша қос спортшымыз Американың төрінде кезекті мәрте көк туымызды желбіретті. Бұл олардың АқШ-та Сауль Канело Альварестің кампында жаттығып жүріп, өткізген 2-ші жекпе-жектері. Өз кезегінде спортшыларымызға осындай жоғары дәрежеде дайындық өткізу расымен де өз жекпе-жектерінде прогресс әкеліп жатқаны сөзсіз. Енді батырларымызды тура бір айдан кейін тағы бір жекпе-жек күтіп тұр. Нақтырақ айтсақ, мамыр айының 6-шы жұлдызында Мексикада Халиско штаты Сапабан қаласында өтетін Сауль Канело Альварес пен ағылшындық Джон Райдер арасындағы жекпе-жектің андергардында Бекнұр Мағамбет пен Әбілхан Аманқұл өнер көрсетеді. Ал бұл кездесуге дейін 3-ші мамыр күні сіз бен бізді тағы 2 бірдей қазақты жекпе-жек күтіп тұр. Бұл жолы жақында ғана Мексикада Хуан Карлос Мирелес пен кездесу өткізіп, нокаутпен жеңген боксшымыз Евгений Павлов пен Данила Семенов кезекті кездесулерін өткізбек. Ал бұл жекпе-жектер жайында алдағы шығарылымдарда толыққанды айтатын боламыз. Әзірге біздің арнамыздың кезекті саны аяқталды. Баршаңызды боксшыларымыздың жеңісімен құттықтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Біз өз кезегімізде әр сәтті қалып жібермей сіздермен бөлісіп отырамыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Алдыңғы қызықты ақпараттарды өткізіп алмас үшін қоңырау шалуды басып қойыңыздар. Ендеше келесі кездескенше.